Ю, бірінші достар, сіздермен Жеташер. Бүгін видеода бізде Bedwars, яғни Bedwars'ымыз бізде өте керемет Bedwars. Е, достар, ох, бля. Е, достар, бүгінгі видеода угарный видео болмақшы, сондықтан лайктарыңызды басып, ана жазылып отырыңыздар. Так что алдыңызда кукуруза анау алып отырыңыздар, шай пи, анау мынау. Давайте лайктарыңызды басып, ана жазылып отырыңыздар. Ал біз видеомызға қарай кеттік. Өте лайктарыңызды басып, ана жазылып отырыңыздар. О, давайте кеттік, өте. Ю, мінекей, біздің бірінші каткамызға да келіп жеттік, достар. Короче, мынау маған қазір блогым бітті деген. И бері Сказочный долбоеб. Бля, жынды екен таза. Қазір мақұл, сен үшін кроватьты қоршап кетейік. Бля, бұл адам ұқсап бір кровать қоршам, бля. Так, достар, короче, өзіміздің каткамызды бастайық және де өзіміздің темамызды бастаймыз. Достар, смелкаңызды басып отырсаңыздар, біздің бірінші персонажымыз, персонаж еттім ғой, біздің алда дамитын мкпшеріміз ол Айсон. Айсон өте керемет пацан, иә, өте керемет мкпшердің біреуі, иә, алда дамитын ютубер. Сондықтан оған тіркеліп, лайктарыңызды басып кетіңіздер. Ал ше, біздің екінші так, бля, таза қуат, блин. Так, жайт, мақұл, біздің екінші алдыда дамитын ютуберіміз ол әрине кім деп ойлайсыздар? Ол Санчик Про. Сендер Санчик Балапанчик Про. Короче, Санчик Про, яғни Санчик Балапанчик алда дамитын ютуберлердің бірі, өте керемет пацан, мықты пвпшер, иә, Маконың екінші сыңары деуге де болады, бірақ Макодан алынып қалады, иә. Білмеймін, екеуін салыстырсаң, екеуі де мықты, иә. Мако, ой, то есть кім, Санчик өте тупой пацан, оның пвпсы мықты деуге де болады. Ал біздің үшінші ютуберіміз ол I'm Flame. I'm Flame деген, бля, достар, I'm Flame деген өте пацан, менің нағыз подписчигім, рахмет от души. Так что осы I'm Flame, Санчик, тағы кім бар, алдыда айтқан Айсонға, үшеуіне тіркеліп кетсеңіздер, өкінбейсіздер, топовый пацандар. Так что сол үшеуіне респект қой, жеги, от души ғой бәріңе. Ал біздің үшін, яғни төртінші пацан, өте керемет пацан болып келе жатқан деген ба. Е, достар, біздің үшінші, яғни төртінші топовый пацан, АВП-ның патшасы Нихуя! демей ақ қояйын, патша, патшасы деге туралы именно ПП-дан алып қоятын ол әрине Педро пацан, иә. Педро өте керемет пацан, алда дамитын ютубер. Ол скоро ПК алып, алдыда дамитын ютуберлердің біріне қосылатын болады. Ол қазір Immortal деген кланда, так что онымен ойнамаңыздар. Мықты пвпшер, короче, так что ойламаңыздар. Ал біздің, так, оп, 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 так, так, бля, точно қуамын бар ғой. Зай, мына жақта пинг болады, не отыр? Короче, біз қазір қайда барамыз? Әрине, сарыға баратын боламыз. Бля, пинг өтіп қалды, сука. Мә, нә, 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 не, ал, дым істемейсің пинг өткенде. И так, біз кетеміз. Так, о, ой, ой, ты чё, бля, бля, заебал, осындай пингтің кесірі бар ғой. Так, достар, біздің ойынымыз және де біздің алда дамитын ютуберлердің темасы бітті. Так что осы төртеуі алда дамитын ютуберлер. Педро, АВП, скоро Педромен файт түсірген болатын, ол да скоро шығатын болады. Так что лайктарыңызды басып, ана жазылып отырыңыздар. Және де дәл қазір тағы да пинг өтіп жатыр. Не істейміз енді, не істейміз, не істейміз? Емделші тезірек, емекс, емделші, өтініш саған. Иә, достар, енді менде выживание сервер ашылды Атермостан. Егер кіргізгіңіз келсе, өзім келесі видеода дс конфаны ашып, кіріңіздер дегенде кіріп кетіңіздер. Так что бәріміз выживать ететін боламыз. И біздің мені пинг өліп тастады. Ал сіздің болған Energy Dasher және де давайте смело басып, ана жазылып кетсеңіздер. Пока. Басуды қояйықшы осы.